Мазақ емес қарашаның тағдыры, жауап берер күн туады әрбірі. Қалың елдің көз жасынан қорықпай, қазынасын тонағанның барлығы халық жауы. Жүлде үшін таңдайлар тақылдар, қателікті көріп тұрып мақұлдар. Ақтап алып іші біліп тұрса да, жемқорларды мақтап жүрген ақындар халық жауы. Жақсыларға күйе жаққан жамандар, Құдай жоқ деп айтып жүрген надандар, опасыздық жасағандар отанға, ана тілін сыйламайтын адамдар халық жауы.